Таза Қазақстан республикалық акциясы аясында облыс көлемінде жалпы халықтық сенбілік өтті. Нәтижесінде 300 тонна қоқыс шығарылып, облыс орталығына 2000-ға жуық көшет егілді. Еске салсақ, президент бастамасымен еліміздің бірқатар өңірінде Таза Қазақстан экологиялық акциясы басталған еді. Экологиялық шара әр апта сайын белгілі бір тақырыппен өтеді. Науқан 5 аптаға жалғасады. Айталық, науқанның бірінші аптасы Таза өлке деп аталады. Экологиялық шараға облыс бойынша 14 мыңнан аса адам үлес қосты. Аймақ басшысы Нұрлыбек Нәлібаевты көпшілікпен бірге денсаулық және демалыс саябағына көшет отырғызды. Айта кетейік, көктем мезгілі басталғалы аймақтағы ауыл аймақтарға 28 мыңнан астам көшет егілді. Былтыр абаттандыруға барлық қаржы көздерінен 6,2 миллиард теңге қаржы бөлінген болатын. Бұл сенбілікке облыстың мәслихаттары да өздерінің үлесін қосуда. Қаланың көркеюі экологиялық жағдайға, өзіміздің денсаулығымызға өте пайдалы. Негізгі мақсатымыз осы өзіміздің сүйікті қаламызды көркейту, көгалдандыру.